Енді елордамыздағы жас сарбаз атты әскери патриотты қозғалысының тәрбиеленушілері волонтерлар қатарына қосылды. Волонтерлар жылы аясында жас сарбаз мейірімділік біріктіреді жобасының ашылу салтанаты өтті. Онда жасөспірімдер смарт сарбаз атты көрмеде өз туындыларын таныстырып, робототехника саласындағы соңғы жетістіктермен бөлісті. Алдағы уақытта жоба аясында 100-ге жуық іс-шара өткізу жоспарланып отыр. Осында жігіттерді қолдау, осында жігіттердің көтеріп, бұлар әр жерде күру керек, ел білу керек бұларды. Жаңғыз ғана мектеп емес, біздің Қазақстан елі білік, біздің болашағымыз осында бар. Сол себептен менің тілейтім, осы волонтерлік емес, осы бүгінгі істеген іс-шараны ары қарай жалғастыру әр қайсымыздың отан азаматтарының парызы. Осы еріктілер жылында біздің Нұр Сұлтан қалалық филиалы жастарымыздың әскери патриоттық тәрбиені арттыру мақсатында мынау Нұр Сұлтан қаласында 6013 жас сарбазбен осы жобаны жүзеге асырып отырмыз. Жоба аясында халық қаһармандары, ауған соғыс ардагерлерімен кездесу өтеді. Онымен қоса мынау дала жиындары, жеңіл атлетикада марафондар өтеді, әскери патриоттық әндер байқау өтеді. Өзіңіз білесіз, қазіргі уақытта ерікті жүректің ісі, яғни шын ниеттің көрінісі дейді.